Özbekistan men şekarasındağı Oğntüstük Kazakstan oblısı Sarıagaş ауданы Koralal selde mekeninin mıngdan astam tırgını arıqtan qıytatılğan su ışıp, ağız su zardabın tartıp otır. Soñğı kezdere lay suudıñ özi kürt azayıp ketip, mundağı eldiñ egini kurap qalğan. Auldağılar örüsten siyer kelgenşe şetin suudı alıp ülgörüge asıqatın dengeyge tüskön. Aşınğan jırttıñ janayqayın näriptesim Erlan Quandıqıp arnayı barıp tıñdap qaytı. Mal kemi turup alaqtı, biz alamız mal menen jağalasıp. Mınan apalıp tınıtıp koyamız. İşemiz, iş auradı. Елimizdin оңтүстігіндегі ауа температурасы тамызда тағы да көтерілді. 40 градусқа жақындаған күн райынан егіс алқабы қурап, қиындық туған. Оның үстіне Сарыағаштағы Қоралас ауыл тұрғындары ағын судан да айырылыпты. Арық суы соңғы 3-4 аптада тоқтап қалуға шақ қалыпты. Бұл жағдай ендігі жерде ауыз судан қиналып отырса да, егінін ермей кеткен тұрғындардың тіпті ашуын келтірген. Кәртішке кебім. Су аламай уағында кәулеме кеше кәулеп алдық. Менен де кәртішке 25 теңгеден 30 теңгеден зор өткізіп келдім мен ерге. Не болады оған 30 мың теңге? Мен ана қот боламын, балаларыма қот боламын. Бәрінен бұрын таңғаларлығы Қоралас елді мекені күні бүгінге дейін картада болмағанға ұқсайды. Жері айқындалмаған ауылға тиісінше суда берілмеген екен. 4-5 жылдан бері ішуге де су жоқ. Ол да тоқтап қалады, атталып болмайды. Bir nerse desek, buna jede planda joqsundar deydi. Planda joq bolsaq, bizim tölep otqan nalogimiz qayaqa ketip baratır. Aul Özbekistan men şegaralas aymaqta ornasqan, kezinde munda awuz suudun tartılmay qalğan biliktegiler eldi mekeniñ şegaralıq awmağının naqta aykındalmay qalğandığından dep tüsündirgen. Biraq bugünde awmağı sızılğan awuldıñ awuz suu men ağın suu meselesi äli şeşilmey keledi. Al jağdaydı bilmek bolğan aq jağallar nege ekeni belgisiz aşulı. Bul nerse bugün aittıñ erteñ bite salatın jumıs emes dep qabaq şıtadı. Endi qarajat болса оның кейін барып сендердің тіліктер болар енді. Ол бүгін айтты, ертең бітіп қоятын жұмыс емес қой барлығы. Бұл кісілер енді айтады, бүгін айтты, ертең бола қойсын деп. Енді тиісті жердің бәрін шығып жатырмыз. Дәл осы жерде ауыл тұрғындарының сиырлары күніне 3 мезгіл келіп су ішеді. Ал тұрғындар болса ауыз суын көбіне мал келгенге дейін алып кетуге тырысады. Ал үлгермей қалғандар болса лайланған суды ішуге мәжбүр. Ал тұрғындар болса ауыл әкімдігінің ауыз су келеді деген уәдесіне сенбейді. Өйткені мұндай құрғақ уәдені олар соңғы 3-4 жыл бойына қатарынан естіп келе жатқанын айтады. Ендігі жерде егіні қураған ел тұрғындары елордаға шағым жеткізбек. Ерлан Қуандық, Ержан Сейдәзиев, Информбюро, Оңтүстік Қазақстан облысынан.